COVID-19 эпидемиясына байланысты әжетхана қағазын сатып алушылардың саны артқан, тұтынушылардың сұранысын қанағаттандыру үшін Ленинград облысында шығаратын өнімнің санын арттырыпты. Өндіріс ошағы барынша жұмыстанып жатыр. Сейчас мы выпускаем. Қазір біздер тәулігіне 500 000 астам рулондар шығарамыз. Шикізаттың мөлшерінің жеткілікті болуына байланысты біздер бірнеше ай бойы жұмыстанып осы қарқында жалғастыра аламыз. Сол себепті өніміміз барлығына жетеді. Бұған алаңдамаңыздар. Хватит на всех. Можете не беспокоиться. Ресейде алғаш рет 31 қаңтарда коронавируске шалдыққан бірінші дерек тіркелген еді. Қазіргі таңда науқастардың саны 438-ді құрап отыр. Олардың 20-сы құлантаза дертінен айыққан. Әзірге өлім жітім туралы ақпарат жоқ. COVID-19-тың таралуына байланысты ресейліктер қара құмық, макарон, қант пен гигиенаға арналған заттарды жаппай сатып ала бастапты. Комбинаттың басшылығының айтуынша, өндіріс ошағынан келіп түсетін тапсырыс азайған. Сала мамандары бұны көптеген кәсіп орындардың жұмысшылары қашықтан қызмет жасаумен байланыстырып отыр. Бірақ супермаркеттер тапсырыстың санын ұлғайтыпты. Өндіріс ошағының мамандары жақын уақытта тапсырыстың саны азайып, тауарды сату қиындайтындығын айтады. Коронавирустың таралуына шектеу қою үшін Ұлыбританияда коменданттық сағат орнатылуы мүмкін. Елдің үкімет басшысы азаматтар әлеуметтік арақашықтықты сақтау үшін осындай қадамға бару керек деп мәлімдеме жасады. Мен адамдардың табиғат аясына шығып көшеде серуен деген қалаймын. Бұл азаматтардың психологиялық және физикалық денсаулығына керек. Алайда барлығы кеңеске құлақ асқаны жөн. Тазауа қорған болады деп ойламаңыздар. Адамдар ара қашықтықты сақтауы керек. Кем дегенде 2 метр қашық жүріңіздер. Ұлыбританияның билігі көп уақытқа дейін күнделікті өмір сүру салтын сақтап келді. Алайда кейін барлық клуб, мейрамхана мен қоғамдық саябақтар және спорт залдар өз жұмысын тоқтатты. Борис Джонсон дүйсенбіден бастап балаларды мектепке апарудың қажеті жоқ екендігін айтып отыр. Сондай-ақ премьер үкімет жағдайды бақылауына алып, керек болған жағдайда қабылданатын шараларды күшейтетіндігін де атап өтті. Қабылданған шараларда орындау керектігін есте ұстаған жөн. Бұны орындау қиын екендігін білемін, бірақ әр қайсыңыз аурудың тез таралмауына көмектесе аласыздар. Бұл біздің денсаулық сақтау саласына дайындалуға мүмкіндік береді. Осылайша біздер көп адамның өмірін сақтап, бұл тоқырауды тезірек жеңе аламыз. Елдің аумағында COVID-19 кеселіне шалдыққандардың саны 5600-ді құрап отыр. Осы кеселден 280 адам көз жұмыпты. Сондай-ақ 100 000 адамға қауіп төніп тұр. Ұлыбританияның бас дәрігерінің мәліметінше, елдің аумағында 1,5 миллион астам вирустың кесірінен ауруханаға жатуы мүмкін. Денсаулық сақтау саласының мамандары жақын күндері ол азаматтармен хабарласады. Оларға күнде үйде болу керек, кем дегенде 12 апта үйде отыруға тура келеді. Аталмыш топқа ауыр жедел респираторлы сырқатқа шалдыққан және обырға шалдыққан жандар енеді. Сенбі күні француздық билік COVID-19-дан қайтыс болған 240 деректің тіркелгендігін айтты. Жалпы вирустан қаза тапқан жандардың саны 1100-ді құрап отыр. Яғни Франция әлемдегі сырқаттан көз жұмған елдердің ішінде марқұмдардың саны 1000-ден саналатын 5-ші ел болып отыр. Осы тізімге Қытай, Италия, Испания мен Иран енеді. Баспасөз мәслихаты барысында Денсаулық сақтау министрлігіне қарасты санитарлық қызмет департаментінің басшысы жалпы елдің аумағында сырқатқа шалдыққандардың саны 22 000-нан асып жығылатын атап өтті. Соңғы тәулікте бұл көрсеткіш 12%-ға артқан. Біздер ауруханаларда 1100 өлімді тіркедік. Марқұмдардың 85%-ы 70 жастан асқан жандар. Біздер тез таралатын және адам шығыны көп болатын эпидемиямен бетпе-бет кездесіп отырмыз. Бір тәуліктің ішінде аурулардың саны 21%-ға артыпты.
Бүгінгі таңда тестілеу арқылы 22300 адамның осы кесерге шалдыққаны анықталды. Бұл тізімге біздер күн сайын тексеріп отыратын ауруханалардың тізімін бекіттік. Бүгінгі таңда 10176 адам коронавирустан емделіп жатыр. 2516 адамның жағдайы ауыр. Германия болса Францияға ауыр науқастарды емдеу үшін көмектесе бастады. 10 шақты адамды француздық ауруханадан немістің медицина мекемесіне ауыстырыпты. Себебі немістің ауруханаларында өкпені желдетуге арналған құрылғысы бар, бос палаталар бар. Осы жақында 64 жасар ер адамды француздың Кольмар қаласына немістің Баден-Вюртемберг шаһарында орналасқан ауруханаға тікұшақпен жіберген. Аталмыш өңірдің билігі, егер елімізде науқастардың саны аз болатын болса, көрші елден келген науқастарды қабылдай беретіндіктерін айтады. Сондай-ақ Францияға Райнланд-Плац пен Саратта Швейцарияның үш катонында көмекке келген. Этил спирті Шотландияның осы шағын зауытында эксклюзивті гин мен ром өндірісінің негізгі ингредиенттерінің бірі болып табылады. Жергілікті қолөнер сусындары бірнеше марапаттарға да ие. Алайда соңғы апталарда компанияның сатылымы коронавирустың індетіне байланысты төмендеген. Ал зауыт өз ресурстарын өз үшінде басқалар үшінде тиімді пайдалануға шешім қабылдапты. Қазір олар қайта профильдеуден өтіп қолдарға арналған антисептик жасай бастады. Біреу дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының веб-сайтында дұрыс рецепт бар деп айтты. Бұл өте қарапайым және онымен жұмыс жасау оңай. Осылайша біз өз өнімізді шығаратын рецепт алдық. Зауыттың иесі оның бизнесі антисептиктерді шығаратын тамаша орын болады деп отыр. Джин алкогольден басталатын, оны біз көбіне сатып аламыз, бірақ кейбіреулерін өзіміз шығарамыз. Бұл антисептиктің негізгі элементі. Бізде 96% этил спирті бар, ал антисептиктерді өндіру үшін алкоголь кем дегенде 70%-дық болу керек. Коронавирус шағын бизнеске әсіресе карантин адамдарға қатты әсер етіп жатыр. Біздің өнімдер супермаркеттерде жоқ. Біз тауарларды неғұрлым тәуелсіз сауда нүктелеріне жеткіздік. Бұған адамдардың өздігінен оқшаулануы әсер етті. Соңғы 3 аптада бізге тапсырыс келіп түскен жоқ. Зауыт 5 литрлік бөтелкелерде антисептиктерді шығара бастады. Өндіріс бірнеше күнде зауыт 5 литрлік бөтелкелерде антисептиктерді шығарады. Өндіріс бірнеше күнде басталмақ. Тапсырыстар Мальтадан, сондай-ақ Ирландия, Америка құрама штаттарынан да келіп түскен. Сонымен қатар компания дәрігерлерге антисептиктерді тегін беру үшін қаражат жинау науқаны басталғандығын айтады. Токиода сакураның гүлдену кезеңі туды. Алайда көптеген дәстүрлі фестивальдер коронавирус эпидемиясы кесірінен тоқтатылып жатыр. Әдетте гүлдену үрдісін бақылауға миллиондаған жапондықтар мен туристер жиналады. Дәстүр ханами деп аталады. Оның аясында көпшілік пикник ұйымдастырады. Алайда бүгінде ел саябақтары қаңырап тұр. Бұдан гүлсер қауым ғана емес, кіші және орта бизнес өкілдері де зардап шегуде. Нория Ямада қағаздан жасалған шамдар жасаумен айналысады. Әдетте аталмыш шамдарды күн батқаннан кейін сакура бар көшелерді жарықтандыру үшін қолданады. Ямада отбасы бұл тауарды өндіруден атадан балаға берілетін кәсіп ретінде қарастырады. Дүкендер туристер көп жүретін Токиодағы Асакуса ауданында орналасқан. Дегенмен эпидемия кезінде сатып алушылар саны азайған. Сакураның гүлденуі фестивальмен байланысты шамдар сататын дүкендер барлығынан көп зардап шекті. Себебі фестивальдердің болмайтыны соңғы минуттарда ғана хабарланды. Мен көп деген дүкендер үшін қиын кезеңдер туғанын естідім. Соңғы күндері Нори фестивальде қолданылуы тиіс болған 1300 шамды әзірлеумен айналысты. Мен Санджа фестивалінде 2 ай жұмыс істедім. Егер оны болдырмай тастаса, нәтижесі қиын болмақ.
Жалпы гүндерскеде бұл кезеңнің оңай соқпасы анық. Біз оның бизнеске әсерін ұзақ мерзімде қарастыруымыз керек. Олимпиадына қосалғанда көптеген фестивальдерді тоқтатса, Асакуса одан азардап шегеді. Мен тек бір нәрсені қалаймын, осы кезең тезірек аяқталса екен. Жапония премьер-министрі Токио мен Халықаралық Олимпиада комитеті Токиодағы олимпиадына 2021 жылдың жазына дейін шегерілгенін жариялады. Кот-д'Ивуардағы беке ормандарында тик ағашы мен мансони күн сәулесіне таласуда. Сондықтан орман шаруашылығының жұмысшылары арамшөптерді жылуда. Кот-д'Ивуар орманы жойылды. Бүгін соның нәтижесін көріп отырмыз. Қазіргі таңда табиғатты қорғаумен айналысатын ел тұрғындары үшін ормандарды қайта қалпына келтірумен айналысу маңызды. Өткен ғасырдың 60-шы жылдарынан бастап, Кот-д'Ивуар ормандарының 80% жоғалтты. Евроодақ мәліметтеріне қарағанда олардың ауданы 16 миллион гектардан 3 миллион гектарға дейін шегерілген. Олардың 500 мың гектары адам аяғы баспаған ормандар. Орман шаруашылығы қызметкерлерінің алдында тұрған тағы бір міндет ескі ағаштардың тұқымдарын жинау. Оларды полиэтиленді қаптарға салып, жаңа ағаш өсіру үшін қолданады. Жиналғандарды бұл жерден 110 километрде орналасқан жерге апарады. Сол жақта тұқымдар іріктеледі. Бұл кезеңде негізінен әйелдер еңбек етеді. Олардың сөзінше, жұмыс оңай емес, алайда соның көмегімен олар күніне $3 ақы алады. Орман шаруашылығы маған жұмыс табуыма көмектесті. Бұрын күн көрісім қиын болатын, алайда осы кәсіптің көмегімен қалыпты өмірге оралдым. Кейін тұқымдардың бір бөлігі зертханаға жіберіледі. Сол жақта олардың сапасы микроскоппен қаралады. Мұнда зертхана үлгілері бар. Олардың негізінде сараптама жүргіземіз. Барлық іріктелген тұқымдар беке ормандарына қайтарылады. Сол жақта отырғызылып, күтім көрсетіледі. Кот-д'Ивуар үкіметі ағаш отырғызу бағдарламасын 2030 жылға дейін жалғастырмақ. Рио-де-Жанейроның жас тұрғыны Агата егде жастағы көршілеріне азық түлік тізімін алу үшін барды. Ол тізіммен базарға барып сауда жасайды. Осылайша бойжеткен коронавирус кесірінен үйден шықпауға бел буған адамдарға көмектесуде. Мен бұл хабарламаны кіреберіс келіп қойдым. Бұл жерде егде жастағы адамдарға ұсыныс жасалды. Олар үшін базар мен дәріханаларға барамын. Бразилияда COVID-19 эпидемиясы 26 ақпан күні басталды. Сол уақыттан бері 1924 адам дертке шалдығып 34-ті көз жұмды. Біреуі айықты. Егде жастағы бразилиялықтар бұл жағдайдағы еріктілер көмегі өте маңызды деп санайды. Біріншіден, қариялар үйден шықпауға тырысу керек, бұл маңызды. Екіншіден, бұл өмірді оңтайландырады. Мен дүкенге бара аламын, жұбайым мен де бара аламын. Алайда кейбір адамдар шыға алмайды ғой. Олар еш көмексіз өз үйлерінде отырады. Агатаға тағы бір ерікті қосылды. Ол хабарландыруға өз нөмірін қалдырған екен. Найробидағы сот ғимаратында сот отырысының қатысушылары жиналды. Сот отырысы ашық аспан астында өткізілмек. Сот жүйесінің көптеген қызметкерлері қолғап пен бетперде киген. Барлығы коронавирус таралуының кесірінен болып отыр. Бұл ашық аспан астындағы сот, сот әділдігі әркімнің өз құқығын қорғау мүмкіндігі болуы тиіс. Кенияда COVID-19 11 наурыздан бері таралуда. 16 адам ауру жұқтырған, әзірше ешкім жазылған жоқ. Өлім тіркелмеді. Билік коронавирус бар елдерден келген адамдарға кіруге тыйым салды. Кенияның сот органдары 2 апта бойы қысқартылған кестемен жұмыс жасайды. Осы орайда барлық қызметкерлерге елден шығуға тыйым салынады.
there appears to be. The clerk will call the roll. 25 наурызда американдық конгресстың сената коронавирустың эпидемиясына байланысты тоқырауды жеңу үшін экономиканы қолдаудың шараларын бекітті. Көмектесу шаралары карантинге байланысты жұмыссыз қалған қызметкерлер мен компанияларға арналмақша, сондай қыруар қаржыны ауруханаға қажетті медициналық құрылғын сатып алу үшін де жұмсамақ. Сенаттың республикандықтары мен демократтары келісімнің бірнеше тармағы бойынша біразға дейін келісімге келе алмаған еді. Алайда құжаттың соңғы нұсқасына барлық 96 сенатор дауыс берді. Енді заңнаманы конгресстің төменгі палатасы бекітуі керек, кейін құжатты президентке қол қоюға жібереді. Дональд Трамп құжат үстеліне келіп түскеннен кейін міндетті түрде құжатты бекітем деп уәде берген еді. I'm proud to announce tonight not a single senator voted against. Мен бүгін 2 триллион долларды құрайтын көмекті барлық сенатор қолдаған мақтанышпен айтамын. Бұл қаражат ірі және шағын бизнесті құтқаруға арналған. Сондай-ақ ақша денсаулық сақтау, ғылым, дәрігер мен пандемиямен күресу жатқан өзге де мамандарға бағытталатын болады. This illness is so. Бұл ауру өзгеше әрі қауіпті. Біздер сенатта заң қабылдаған кезде бір-бірімізді құшақтаған жоқпыз. Біз бір-бірімізге ара қашықтықтан қол бұлғадық. We didn't hug each other, we just waved from a distance. Аталмыш заңнама Америкалық конгресс қабылдаған ең үлкен қомақты көмек болып отыр. Оның құрамында эпидемиядан зардап шеккен экономиканың түрлі саласына 500 миллиард доллар бөлінетін болады. Сондай-ақ америкалық отбасыларға 3000 доллар болатын бір рет көмекте қарастырылып отыр. Ақш алпа сырғатқа шалдыққандардың саны жағынан Италияны басып озды. Аталмыш елде COVID-19 кеселіне шалдыққандардың саны 68 мыңнан асып жығылады. Мың адам болса осы кеселден көз жұмған. Жаңа Мәскеуде жұқпалы аурухананың құрылысы тәулік бойы жалғасуда. Құрылыс қарқыны әлемде коронавирустың тез таралу жылдамдығына байланысты құрылыс қарқынын жылдамдатуға байланысты шешім қабылданып отыр. Аурухана 5000 орынға арналған. Біздің жұмыста 5000 адам бар. Біздер 50 түрлі ғимаратты салып жатырмыз. Ол нысандарда коронавирусқа шалдыққандарды емдейтін болады. 500 орында 630-ға дейін көбейту көзделуде. Олардың барлығы интенсивті терапия арналған құрылғылар мен өкпені жасанды тыныстайтын құрылғылармен жабдықталатын болады. Роспотребнадзордың мәліметінше 25 наурызда Ресейде 685 адамда коронавирус анықталыпты. 29 адам осы кеселден құлантаза айыққан. Қаза тапқан марқұмдар әлі тіркелмепті. Мәскеудің билігі жұқпалы ауруларға арналған аурухананы 15 сәуірге дейін салып бітіреміз деп уәде беруде. Ауруханада емдеу корпустарынан өзге зертханалар мен шаруашылық блоктары да бой түземек. Сондай-ақ жансақтау корпусының құрылысы да басталады. Ресейдің аумағында бұландар мен солтүстік бұғылардың есебін жүргізу қиынға соғады. Ол жұмыста дрондардың көмегімен жеңілдету көзделіп отыр. Аталмыш эксперименті Нижегород облысында жүргізіп көрмек. Дрон жерден 400 метр биіктікке ұшады. Аталмыш құрылғы осындай биіктікте ұшып жүрген кезде бұғыларды мазаламайды. Ол ауада 4 сағаттай ұша алатын қабілетке ие. Құрылғы барлық мәліметтерді жерден бақылап отыратын операторға жібереді. Сильный мороз он почти не обледеневает. Көктем мен күзде құрылғыда мұз қату болады. Ауа райы жақсы болған кезде дрон жақсы ұшады. Сол себепті құрылғыны ұшыру үшін шуақты күндерді таңдаймыз. Поэтому выбираем солнечную погоду. Ну и, соответственно, высота облачности должна быть. Аталмыш ғылыми тәжірибені аң аулауды қорғаудың қызметкерлері бақылап отыр. Біріншіден бізге әуеден есеп жүргізген қызық. Әуедегі есеп біздің есеппен сәйкес келеді ме? Бізді осы сұрақ мазалайды. Сала мамандарының пікірінше әуедегі есеп бұлан мен бұғыларды бақылау үшін өте тиімді. Алайда кержін қорығында әлі күнге дейін жануарларды тірілей санап жатыр. Төмен биіктікте ұшуға тыйым салынған жұмысшылар ағаштарға тұзақтар орнатады. Олар түсіруді бастайды. Ол жануардың қозғалысын тіркеп отырады. Зимний маршрутный учет животных. Қорықта жануарларды санақ жүргізеді. Оларды аң аулауды жүргізетін мамандар арнайы атқаратын болады. Численность животных, чтобы опять же регулировать как-то там и мер по их охране, и
Бақылаудың тағы бір жолы орманның ішінде жануарларды тамақтандыру аймақтары. Бұл жерге бұғы, бұлан мен қабандар көптеп келеді. Ресми мәліметке сүйенсек, биыл Нижегород облысында тұяқты жануарлардың саны артыпты. Пилоттық жобаны Ресейдің табиғатты қорғау министрлігі де қолдап отыр. Егер ол сәтті шықса, өзге өңірлерде де қолданатын болады.